Балаларды дамыту орталықтарының өкілдері аймақтың бас санитарлық дәрігерімен жүздесу үшін жиналды. Олар мекемелеріне жұмыс істеуге не себепті рұқсат берілмеген түсіне алатын емес. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз біліп көрді. Балалар орталықтарының директорлары департаменттің алдында 1,5 сағат бойы тұрды. Бұл үлкен қауымның арасынан шыққан белсенді топқана. Олар мыңдаған білім беру мекемелерінің, дамыту орталықтарының, мектепке дайындық орталықтарының, тіл оқыту мекемелері, психологиялық көмек орталықтары, жазғы лагердің қызметкерлерінің уәждерін жеткізуде. Педагогтар бүгінгі жағдайымыз мәз емес дейді. 3 айға ғимаратты жалға беру ақысын төлей алмай, несиелік қарыздан өтеуге қиындыққа тап болған. Оның үстінде жұмыстарын қашан бастайтындарын да білмейді. Нету. То есть не говоря уже о том, как отвечать. Ешкім тіл қатып жатқан жоқ, сесті телефоннан дұрыс жауап бермейді. Әрине түсінеміз, оларға күніне мың қоңырау түсетін шығар, бірақ бізге жайымызға қалдырып қаулыны күтіңдер дейді. Бұл үлкен индустрия ғой, мыңдаған қызметкерлерге отбасыларын асырау керек. Бізге ешкім көңіл аударып жатқан жоқ. Аталмыш мекемелердің басшылары оларға неге жұмыс істеуге рұқсат берілмей отырғанын түсіне алатын емес. Тіпті олар пандемияға дейін де ғимараттарын кварцтап, дезинфекциялық жұмыстар жүргізіпті. Бүгінде қорғаныш құралдарын да дайындап қойған. Педагогтар петиция әзірлеп 1,5 мың адамның қолын жинаса да, әзірге мәселеге ешкім көз салатын емес. Даже реакция нет. То, что нет ответа, нет реакции. Тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінде басшылардың ешқайсысы орнында жоқ деп жауап берді. Алайда бірер уақыттан соң бас санитарлық дәрігер Қанат Асқаровтың өзі келді. Ол бастамашыл топтың 5 өкілімен тілдесуге келісімін берді. Мы сейчас видим, насколько біз кейбір кәсіпорында бұл режимдер сақталмай отырған көріп отырмыз. Халық коронавирустың бар екеніне сенгісі келмейді. Кейбірі күн жылығанда ауру кетеді деп ойлайды. Иә, кейбір респираторлық инфекциялар кетті, бірақ өздеріңіз көріп тұрғандай коронавирус әлі таралуда. Қанат Асқаровтың сөзінше, осы аптада жиналыс өтіп, мұндай нысандарды ашу мәселесі талқыланады. Егер COVID-19 вирусының таралуы шектен шықпаса, келер аптадан бастап олар жұмыстарын бастайтын болады. Сол себепті әрбір кәсіпкер өз жұмыс тәсілдерін даярлап, оқитын балалардың тізімін жасаулар керек. Дәрігерлер олардың арасында сырқат жұқтырған адамдармен байланыста болған адамдардың бар жоғын анықтайтын болады. Кеткен қателік үшін мекеме басшылығы жауапқа тартылады. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5 арна.